Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге сіз жасап көрмеген жаңадан салаттың рецептісін көрсететін боламын. Жолдасыма өте қатты ұнаған салаттың бірі. Сондықтан сіздер де жасап көріңіздер. Керекті заттардың барлығын описание бөліміне жазатын боламын. Баклажанымызды жуып тазалап, екі шетін алып тастап, орташа көлемде, яғни 1 сантиметр етіп баклажанымызды турап шығатын боламыз. Видеода көрсетілгендей дөңгелек формада кесеміз. Осылай біз баклажанымызды турап болғаннан кейін үстіне 1 ас қасық толтырып тұз саламыз да барлығын жақсылап араластырамыз. Ешқандай түбіндегі баклажандарымыз тұзсыз қалып кетпеу керек, яғни барлығын толық тұзға аунатып шығатын боламыз. Және осылай 1,5 сағатқа қойып қоямыз. Біздің тұзымыз баклажанның өзіне сіңіп тұратын болады, яғни бұл бізге баклажанымыздың ащылығын кетіру үшін қажет болады. Одан кейін соусын дайындаймыз. Ол үшін біз осылай болгарский перецті ет тартқышқа өткізуге ыңғайлы етіп бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Қыздар, егерде мүмкіндіктеріңіз болып жатса, осындай болгарский перецтің тек қана қызыл түсін пайдаланыңыздар. Одан кейін 1 штук ащы бұрышымызды және чесногымызды осындай блендерден өткізетін боламыз. Егер бұндай блендер болмаса, ет тартқыштан өткізсеңіздер де болады. Мінекей барлығын өткізіп айналдырып аламыз. Егер ащы болған қаламайтын болсаңыздар, ащы бұрышты қоспай қойсаңыздар болады. Одан кейін барлық болгарский перецтерімізді өткізіп аламыз. Құрметті достар, егерде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Қазақша каналдың дамуына өзіңіздің үлесіңізді қосып отырыңыз. Мінекей барлығын енді 1 ыдысқа жинайтын боламыз. Чесногымызды саламыз, үстіне 1 ас қасық толтырып тұзымызды саламыз, 2 ас қасық толтырып қантымызды қосамыз және 3 ас қасық уксусымызды қосамыз. 9% уксус болу керек бізде міндетті түрде. Одан кейін барлығын жақсылап араластырып, осылай қойып қоямыз. Біздің тұзымыз барлығы осы соусқа сіңіп тұруы керек. Осылай дайындап болғаннан кейін, 1,5 сағат өткеннен кейін біз баклажанымызды тұздан сығып аламыз. Ешқандай су қоспаймыз. Баклажанда осылай өзінің суымен шығып жатыр. Мінекей баклажанның суы өздеріңіз көріп тұрғандай. Барлығын сығып болғаннан кейін араларын ажыратып аламыз. Қатты сығып, баклажанымызды езіп тастаудың қажеті жоқ. Табаға майымызды құямыз, баклажанымызды қуыру үшін. Көп майдың да қажеті жоқ, тек 3-4 ас қасық құйсаңыздар жеткілікті. Барлық баклажандарымызды орналастырып шығамыз. Газдың астын қатты отта қойып, екі жағын аудара отырып, баклажанымызды қуырып алатын боламыз. Қуырылған баклажанымызды барлығын 1 ыдысқа жинап аламыз. Осылай баклажанымызды қуырып жатқан кезде 1 ыдысқа біз банкамызды булап аламыз. Мантаваркаға қойып буласаңыздар болады, немесе мен секілді осылай астына майлық төсеп, одан кейін банканың крышкаларын қойып, оның үстіне банкамызды қойып 7-8 минутқа булап алсаңыздар болады. Одан кейін барлық баклажанымызды қуырып болғаннан кейін банкамызға салып орналастырамыз. Бірінші баклажандарымызды саламыз, одан кейін 3 ас қасық соусымызды құямыз. Осылай бірінен кейін бірін араластыра отырып, банкамызға жинайтын боламыз. Құрметті достар, менің каналымда басқа да қыстық салаттардың рецептілері бар. Және осы рецептілерді жоғалтып алмас үшін міндетті түрде каналыма тіркеліп алыңыздар. Мінекей барлығын біз банкамызға жинап алдық. Менде 3 литр банка шықты. Енді осыны қайнайын деп жатқан суымыздың үстіне қоямыз. Суымыз қайнағаннан кейін ғана 10 минутқа есептеп қоямыз. Яғни суымыз қайнайды, сосын сағатымызды есептейміз. 10 минутқа қалдырамыз. 10 минут өткеннен кейін салатымызды аламыз. Осылай бетін жауып 1 күнге қойып қоятын боламыз. Одан кейін салқын жерде сақтай берсеңіздер болады. Жасап көріңіздер. Ас болсын.